әлем жаңалықтары нигерияның солтүстік батысында боко харам лаңкестік ұйымының содырлары жатақханаға шабуыл жасап елу адамды қырып салды экстремистер бұдан былай тұтқын алмаймыз және қара жер қызыл қанға боялғанша кісі өлтіруді тоқтатпаймыз деп мәлімдеген бұдан басқа радикалдар бейбіт тұрғындарды нағыз мұсылман болмағандары және боко харам қатарына қосылудан бас тартқандары үшін өлтіргендерін айтқан құрбан болғандардың көбі ер адамдар арасында бір жас де бар көрінеді human rights watch құқық қорғау ұйымының мәліметі бойынша нигерияда жыл басы бері Боко харамдық баскесерлердің қолынан екі нан астам адам қаза тапқан